Былтырғы жыл экономикалық тұрғыдан оңай болмады. Әсіресе ішкі жалпы өнім көлемі 2,16%-ке төмендеді. Бірақ біраз саладағы өсім сақталды. Оның үстіне пандемия тежеген кейбір көрсеткіштерді қайта қалпына келтірудің қамы жасалды. Қаңтарда жағдайдың түзеліп келе жатқаны айтылса, шілде айында болған үкіметтің кеңейтілген отырысында президент жарты жылдағы экономикалық өсімді 2,12% деп қайырды. Әрі-сәрі күйге түскен әлемнің кейбір елдеріндегі жағдайдың қалыбына салып қарайтын болсақ, тәуір көрсеткіш. Президенттің биылғы жолдауында пандемиядан кейінгі кезеңдегі экономикалық даму деп аталатын тұтас бөлім бар. Алдағы дамудың екпінін қай сала, қандай жоба күшейте алады? Гүлжан Мархабаева сабақтайды. Жыл сайын біз ұлттық қордан 8 миллиард доллар ала аламыз. Бұл республикалық трансфер туралы заңмен бекітілген, оған ешкімнің дауы жоқ, бірақ дағдарыс деп триллиондарды түгесіп жатырмыз. Экономистер қордың түбі көрініп қалады-ау деп қыпылықтап отыр. Президент те осыны айтты, тарта жесең таяқ алатынын қазақ ежелден ескерткен. Коронадағдарыспен күресу үшін ұлттық қордан 4-7 триллион теңге аударылған екен өткен жылы, ал енді осы жылға 3 триллион теңге аударылып отыр. Бұл үлкен қаражат. Егер де тура осы көлемде аударымдар бола беретін болса, онда алдағы бір 3-4 жылдың ішінде ұлттық қордың түбі көрініп қалады. Ал ұлттық қордың мақсаты бұл келешек ұрпақ үшін арналған қор. Шығын шықпай, кіріс кірмейді, бірақ бізде осы қағида жұмыс істемей тұр дейді. Әлем экономикасы және саясат институтының сарапшысы Мақпат Спанов қордан қомақты қаржы жұмсалып жатыр, бірақ ел экономикасы еңсе тіктер емес. Но, к сожалению, өкінішке қарай осынша қомақты қаржы ішкі жалпы өнімге еш әсер еткен жоқ. Статистикаға қарасақ, өткен жылдың қорытындысында ішкі жалпы өнім 2,16%-ке түсіп кеткен. Қытайды қараңыз, тіпті көрші Өзбекстан экономикасында да дәл біздікіндей қолдырау болған жоқ. Еді 2021 жылға арналған бюджетті қарасақ, шығыстар 15 триллион теңге, ал салықтан түсетін кіріс 7 триллион теңге деп тұр. Бұл үлкен дисбаланс. Біздің үкіметке салсаң, ауырдың үстімен жеңілдің астымен жүре беруге бар, бірақ бұлай жалғаса беруі мүмкін емес, деді президент. Бақылау керек, ереже керек. В первую очередь нужен контроль за объемами. Бірінші кезекте мемлекеттік шығыстардың ауқымын және оның тиімді жұмсалуын бақылауда ұстау керек. Ұлттық қордың активтерін қалпына келтіру үшін бюджет ережесін енгізуді тездеткен жөн. Бұған қажетті заңнамалық өзгерістер осы жылдың соңына дейін қабылдануға тиіс. Жалпы елімізге мемлекет қаржысын, атап айтқанда мемлекеттік қарызды, бюджет саясатын және ұлттық қорды басқарудың ережелер жинағы қажет. Үкімет пен ұлттық банктен жыл соңына дейін мемлекет қаржысын басқару тұжырымдамасын әзірлеуді сұраймын. Мемлекет банкерлерге көмектеспей, дегенмен бұғатталған активтерді айналымға енгізу керек, деді президент. Жекеменші банктерге мемлекет ақшасын берудің тиімсіздігін тәжірибе көрсеткен. Қазақстан 2008-2009 жылдардағы қаржы дағдарысында банктерге бюджеттен 10 миллиард доллар шамасында көмек берді. 2007 жылдан бері тоқтатты. Содан бергі 5 жылда банктер саны әжептәуір қысқарған. Сол уақытта 33 банк болса, қазір 23-і қалды. Әлемдік рейтинг агенттіктер бар. Fitch Ratings деген, Moody's осы жақында өзінің рейтингісін Қазақстан қаржылық жүйесі тұрақты деген деңгей беріп отыр. Сондықтан осы мәселелерге қарап отыра біз айталамыз. Демек, банктерге ешқандай қолдау қажет жоқ. Бірақ ол деген сөз мүлдем банктерге көңіл бөлмей кету керек деген сөз емес. Банктер үлкені мемлекетіміз үшін ол маңызды, халқымыз үшін де керек. Осы тұрғыда банктердің сапалы қызмет жасау мәселесіне көбірек көңіл бөлу керек деп есептеймін. Өйткені егер осы соңғы 5 жылдықтың өзінде ондаған банк банкрот болып кеткен, ал енді ол банктердің тез банкротқа ұшырай беру көбейе беретін болса, онда оның да бір кері салдары болуы мүмкін. Ертең халықтың тарапынан банктік жүйеге деген сенім жоғалуы мүмкін. Мемлекет басшысы осы жолдауында қарапайым заттар экономикасы және бизнестің жол картасы бағдарламаларын 2022 жылға дейін ұзартатынын мәлімдеді. Оған 1 триллион теңге бөлінбек. Бұл қаржыны бизнеске беру банктер арқылы іске асады, бірақ банки второго уровня не вкладываются в небольшие проекты. Екінші деңгейлі банктер шағын жобаларға, әсіресе ауылға арнап ақша салмайды. Сондықтан микроқаржы ұйымдарының әлеуетін іске қосу керек. Олар жергілікті жерде жұмыс істейді. Өзінің тұтынушыларын, олардың бизнесі мен мүмкіндіктерін жақсы біледі. Ұлттық банк пен қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі бұл мәселе бойынша шешімдер топтамасын әзірлеуі қажет.
Соңғы бір жылда микрокредиттік ұйымдардың саны Қазақстанда күрт қысқарды. Онлайн несие беретіндер мен ломбардтардың салдарынан өте көп адам зардап шегіп, соған байланысты арнайы заң қабылданды. Биыл наурыз айында бүкіл шағын несие ұйымдарын лицензиялау процесі жүрген. Экономист Мақсат халық мындай шағын ұйымдар мемлекеттің қаржысын үлестіруге аса үлкен ықылас танытып отырмаған айтады. Бірақ біз шағын несие өкілдерімен сөйлескенімізде олар айтып отыр. Biz мемлекеттік қаражатты алып, кәсіпкерлерге беруге ынтамыз жоқ өте. Неге? Өйткені ол қаражаттың сұрауы өте жоғары. Біз оған басқымыз да келмейді, бәлесінен аулақ деп отырмыз дейді. Сондықтан осы жердегі мәселені оларда ынта пайда болатындай, оларға да қызығушылық болатындай арнайы механизм ойлап табу керек деп ойлаймын. Пандемиялық кезеңнен кейінгі экономикалық даму жолдауда айтылған жеті міндеттің алғашқысы осы. Экономикалық даму болмай, ұлт денсаулығы дұрысталмайды, білім болмайды, сапалы ауыз су ішпейміз, бірақ осыны іске асыру оңай болмайтын секілді. Іске асыру енді оңай болса, ол енді жақсы еді ғой. Бір сөзбен президенттің ғана айтқаны мен басқамен дегендей. Бұл үлкен жүйелік проблема. Бұл біздің экономиканың табиғатында жатқан дүниелер. Онымен күресу үшін біздің қоғамды өзгеру керек, біздің экономикалық субъектілерді өзгеру керек. Өзгеріс жауапкершіліктен басталады, ал жауапкершілік үшін жазаны күшейту керек. Стратегия, әлеуметтік және саяси зерттеулер орталығының президенті Гүлмира Ілиева біздегі жауапкершіліктің жүгі тым жеңіл әрі жұмсақ екенін айтады. Жүктелген міндеттерді орындамаған басшы жауап беруі керек. Олай етпесе халықтың көңілі қала береді. Ал бұл түптеп келгенде президенттің рейтингісіне әсер етеді. Себебі бұл тапсырмалардың бәрін президент өзі айтты, өзі берді. Оның нәтижесін көрмесе, халықтың билікке деген сенімі азайғанның үстіне азая береді. Сарапшылар президент үшінші жолдауын өктем аяқтағанын айтып отыр. Міне, міндет осы орындай алмайды екенсің, орныңды босат деп тура айтты. Себебі мемлекеттік міндетте енді мәймөңкілеуге болмайды. Жамар Қабаева, Саят Ромазанов, жеті күн.